Биыл алғаш рет 25 қазанды ұлттық мереке деп жариялады. Бұл мереке Республика күні деп аталады. Ендеше оқушылар бүгінгі сынып сағатымыз осы тақырыпқа арналады. Қазақстан 1991 жылдың 16 желтоқсан күні КСРО-ның ыдырауына байланысты өз егемендігін жариялады. Және халықаралық қауымдастық тарапынан тәуелсіз мемлекет ретінде мойындалды. Республика сенің туған жерің, отаның. Бақытқа жетер даңғыл жолдың бірі туған елді отанды сүйуден басталады. Мен қазақпын, ажалсыз анамын мен, құрсағыма сыйдырам даланы мен, пәк сәбимін бесікте үл деген, дәуірлермен құрдаспын данамын мен. Мен қазақпын мұң өліп мұң түрілген, жүргегімде таңыстым мұң тілімен, жығағанда жүрегім күн тұтығып, қуанғанда күлкімнен түн түрілген.